Басқа самсаларға ұқсамайтын, қазіргі уақытта той жиындарда ерекше хит болып жүрген, өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығатын ұйғыр самсаларын менімен бірге дайындап көріңіздер. Рецепт 100% оригинал, тіпті бұл рецептпен тапсырысқа, заказға пісіре берсеңіз де болады. Егер дәл көрсетілген мөлшермен, құраммен дайындайтын болсаңыздар, сіздерде де осындай керемет те самсалар шығатын болады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздерге ұнайтыны сөзсіз. Толық рецептті өзімнің YouTube каналыма салып қойдым. Сол жақта қамырының қалай дайындалу жолын, қалай түйілу керектігін, барлығын анықтап көрсетіп шықтым. Ютубқа «Нұрзина» деп терсеңіздер, каналым шығады немесе осы Инстаграм парақшамның шапкасындағы көк сілтемеден өтсеңіздер болады. Өткеннен кейін міндетті түрде «Подписаться» батырмасын басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Қазақша фудблогтың, қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосып, қолдап қойыңыздар. Каналымнан басқа да осындай керемет те оңай дайындалатын қарапайым рецепттерді таба аласыздар. Назарларыңызға, қолдауларыңызға рахмет.